Нұрболат бауырым, досым айнанайын, кішкентайдан бірге өскен еске алатын болсақ, жігіттердің 10 жылдығын еске алатын болсақ, өткен күндер шынымен атқан оқтай, шапқан аттай сымырап өтіп бара жатыр екен ғой. Жігіттердің 10 жылдығына әнұран жазған кезіміз әлі есімнен шықпайды. Бағлан Әбдірайымовпен бірге Республика сарайында дуэт орындау бақытына ие болған кездерім, шіркін, қазір сағынышпен еске алатын сәттер. Нұрболат бауырыммен де 10 жыл, 14, 15 жылдай уақыт бірге Алматыда жүр екенбіз. Құдай осы күнге жеткізгеніне шүкір дейміз. Енді ол кезде бірақ Нұрболаттың мұрты болмайтын. Кейіннен бұл досым мұрт қойып шығарды. Елдің бәрі қазақтың бурагы деген ат қоя бастады. Сенен досым осы жерде айтшы, шынымен сол түріктің актерларына еліктейсің бе, әлде қазақтың төлегеніне еліктейсің бе? Енді барлығы түрікте, қазақта өзі жалпы бір тұрған ғой енді. Түбі бір ғой дейсің. Түбі бір. Енді бірінші көргеніміз бурак емес, бірінші көрген мен өзім төлеген еді. Иә. Бала кезден бастап енді мен әкемде өзім мұрт бар. Бала кезден өзінің жағы енді үйде 21-22 сол әскерде жүрген кездерінен бастап мұрты бар. Қазір сол әкеміздің мұрты бар кезіне үйреніп қалдық. Бір кейбір кездер болған, мұртын алып тастаған кезде біртүрлі болып қалады. Негізі ауылға бір демалысқа барып, сөйтіп содан жаңағы демалысқа барғаннан кейін ауылға барғасын шашты да жібересің, сақалды да мұртты да бәрін жіберіп демаласың ғой алаңсыз. Малға қарайсың, даланың шаруашылығына қарайсың. Сол кезде сөйтіп жүре беріп осы бір 20 күндей болып қалаға келіп бәрін түгендейсің ғой енді, ананы мынаны алып қиып сөйтіп мұртымды алып тастап мұртым ғана қалып қойды. Сосын айнаға қарап тұрып сосын ойладым, мұртпен де шамалы болады екен ғой, жүре тұрайыншы. Оны түсіріп алып қызық болып мамаға жібердім. Мынау мә, әкеңе ұқсап қалсың баяғы әскердегі кезіне деп. Соны алып жүріп ана коллаж жасап не істеп өзіме қызық болғанмын. Сөйтіп арада бір кішкене уақыт өтпей осы әріптестеріміздің ортасына барып есімде осы Сәкен ағамыздың ауызашарына бардым ау деймін, ең бірінші сол мұртпен. Содан соң Мейрамбек ағамыз бастады, о төлегің кіріп келді деп содан кетті. Сөйтіп соның артынша Әзербайжанда Баку жаңағы қаласында тағы да вальс деген әнімізге бейнебаян түсіріп сол жерден менің мұртым жалпы мына мұрттағы осы мұрт мұртты Нұрболат. Иә, мұртты Нұрболат сол образым көгілдір экранға шығып кетті. Содан қазір енді көбісіне ұнайды, жаңағы енді жалпы көрерменге біреуге ұнамайды, бірақ енді өз басыма негізі мұртпен жүру образы жалпы ұнайды өзіме.